Елімізде жұмысқа жарамды 82 мыңға жуық жас жұмыссыз жүр. Жастардың 1,5 миллионы жалдамалы жұмыскерлер. 456 мыңы өзін-өзі жұмыспен қамтығандар қатарында. Соған қарамастан қоғамдық даму министрлігі Facebook парақшасында жастардың 92% өмірге қанағаттанады деген мәлімет жариялады. Қазақстандағы жастардың 100% шынымен қанағаттанарлық жағдайда өмір сүріп жүр ме? Жастарды не толғандырады? Ерғанат Көпжасар тыңдап көрейік. Республика бойынша 2000 жасқа өмірге көңіліңіз толама деген сұрақ қойылыпты. Жастардың 92% өз өмірлеріне қанағаттанатынын айтқан. Респонденттердің 54,5% өмірге толықтай қанағаттанса, 37,5% жартылай қанағаттанамыз деп жауап берген. Жастар ғылыми зерттеу орталығы осы екі көрсеткішті қосып, ерекше статистиканы шығара сапты. 18-24 жас арасында алсаң, олар көбіне әлі болашақта өмірдің қиындығын көрмеген, енді-енді өмір сүре бастаған жастар көбіне әке-шешесінің қамқорлығында сол жастардың көңіл күйі мысалы жоғары болып келеді. Ал 24 пен 29 жас арасындағы мысалы уже жұмыс мәселесі, отбасы мәселесі, пәтер мәселесі деген қанағаттану деңгейі төмен болып келеді. Есесіне бұл сандар қоғамның қызу талқысына ұласты. Жастардың өздері олардың басындағы шешілмеген мәселе шаш етектен деп есептейді. Жүрміз мысалы жұмыс жоқ. Шетелге барсақ па деп ойлап отырмын. Жоқ, үй жоқ. Хостелда тұрамын. 20 жасқа дейін, 20 жастан кейін де атанымызға тәуелді болып тұрған сияқтымыз. Сол жағы енді өзімізді бір жағынан қуанамыз, қуантып айтамыз, бір жағынан жылайтындар жайт дегендей. Болашақ республикалық қозғалысының төрағасы Дәурен Бабамұратов бастаған қоғамдық ұйым алматылық жастар арасында осыған дейін де әлеуметтік сауалнама жүргізген екен. Ал бұл статистиканың сандары мүлдем басқаша сөйлейді. Біз анықтаған ең үлкен проблема жастардың 80% қателесіп тұрмын, бірінші қандай сен үшін ең негізгі проблема деген кезде баспана мәселесін көрсеткен болады, тұрғын үй мәселесі. Екінші қандай мәселе? Бұл жандай жұмыссыздық мәселесі. Тағы бір қызық, әлеуметтанушылардың сөзінше қазақ жастары бейтаныс адамдар жағдай сұраса жаман деп жауап бермейді екен. Бөрі арығын білдірмес. Ерғанат Көпжасар, Данияр Жүсіпов, Информбюро, Алматы.